Ал енді қазір елімізде Аллаға шүкір діни білімге қызығушылық артқан шәкірттер, жас ұл қыздар көп, және мешіт медреселердің салынуы да артып жатыр Аллаға шүкір. Сол мешіт медресенің салуына себеп келіп отқан кәсіпкерлеріміз де жетерлік. Әрине, әрине. Енді осы орайда халықтың ішінде, қоғамда мынандай бір теріс пікір бар. Мешіт медресе салғаннан бұнда елге бір пайдалы, көпір салмай ма, жол салмай ма деп жатады. Жалпы сондай пікір айтқан кісілерге не деп жауап береді едіңіз? Әрине, ол жаңа айтып жатқандардың ар жағында аздап исламға реніш бар ғой. Исламға реніш бар. Себебі бізде ағарту саласындағы министрлігіміз бар. Осыдан 1-2 жыл бұрын білім және ғылым министрлігін бөлді. Білім министрлігі бір бөлек, ғылым және жоғары білім министрлігі бір бөлек бөлді. Мектептер салынып жатыр. Осыдан біраз жыл бұрын білесіз, 100 мектеп салынды. Одан да бөлек қазір мына соңғы жылдар жекеменшік мектептері. Бұл жақ білмедім, бірақ біз Алматыда қазір жекеменшік мектептер өте көп. Әрине, жылына белгілі бір ақшасын төлейсіз, балаңызды оқытасыз. Жекеменшік мектептер де салынып жатыр. Ал енді медресе дегенге мешіт салынып жатыр, оған үкіметтен бір тиын бөлінбейді. Мешітке ол бөлінбейді, себебі бізде зайырлы қоғамда дін мен саясат бөлінген. Сондықтан ол бір тиын бөлінбейді, оның барлығы халық өз қалап мешітті салады. Біз айтайық дегеніміз, мешіт ол рухани тәрбиенің несі, ортасы болып есептеледі. Мектепте де тәрбие береді, білім де береді, мешітте де білім де береді. Екеуін бір-біріне қатар қарама қарсы қоюға болмайды. Мектептің жүйесі бұл министрлік тарапынан қадағаланады, мешіттің жүйесі мүфтият тараптан қадағаланады. Бір адам келіп, Алланың бір ішіне бір ықылас салған болар, мейірімін оятқан болар, болмаса бір жағдай жасап, жол ашылып кеткен болар, разылық үшін мешіт салады. Енді оған барып, мешіт салма, жол сал, мешіт салма, не деп сал, деп ол дұрыс емес, себебі ол өзінің шешімі. Ішкі жан дүниесін Аллаға мәлім. Қазір енді біздің Қазақстанда мешітіміз салыстырмалы түрде пайызға шаққанда өте аз. Өте аз. Соны кейбіреулер айтады, анда мешіт ашылып жатыр, мұнда мешіт ашылып жатыр. Ал енді мен соларға бір сұрақ қоятын едім өздеріне қарама қарсы. Жарайды, мына кісі мешіт өзі салып жатыр. Енді мектеп салғыш болсаң, өзіңде бір қор аш та мектеп сал. Жол салғыш болсаң, бір қор аш та сал. Жоқ, оны басын өздері үйлестіре алмайды. Құрай алмайды, сөйтеді де айланып келіп, жатып алып, жа сын айтады. Ең оңай жұмыс ақыл айту Иә, дейді ғой қазір. ең оңай жұмыс ақыл айтады. Бұның қорытындысы мынандай. Мешітті салатындар, жүрегінде иманы барлар, Алла разылығы үшін ол салып береді. Сауапты Иә, өтеді. ол сауап етеді, оған барып, ешкімнің, сен мешіт салма, мектеп сал деп ешкім айта алмайды. Ол сол үшін салынады. Ал енді Құдайға шүкір, бізде қазір мектептер жеткілікті. Қазір мына айтып өткеніміздей, соңғы жылдары жекеменшік мектептер де көп ашылып жатыр, оларға да беріп жатыр. Сондықтан екеуін қатар қоюға болмайды. Былайша айтқан уақытта әкеңе қамқоршылық жасама, шешеңе қамқоршылық жаса дегендей болып шығады. Екеуі Бөліп қатар жаруға жүру болмайды. керек. Ал енді бізде мешіт бұл руханияттың несі, әл фараби айтатындай, тәрбиесіз берілген білім ол адамзаттың ертеңгі күні Ашылады. қас жауы болуы мүмкін. Ал мешіт деген ол құлшылық ететін орын, рухани кеңістікті пен байланысатын орын болып есептеледі. Екеуін қатар қоюға болмайды. Мысалы мысық, мен мынаған қарайын. Кембриджде болдым мен. Ол Кембридж әлемдегі ең атақты университет, иә? Кембридж, ол мына Лондоннан бір ары қарап бір өткеннен кейін бір екі сағат, бір жарым сағаттық жол. Кембридж университетіне кірген бойда сіз үлкен шіркеу тұр. Түйін городоктың ішінде. Себебі олар лицей болып тұрады. Біз барған лицейде кірген бойда үлкен шіркеу тұр. Ал енді Ұлыбритания, Лондон, ең дамыған елдер деп есептесек, анау Кембридждің профессор, оқытушы шығады да сабағын беріп, мына аулада шіркеу тұр, соған құлшылық жасайды да болды, қайтып келіп кіре береді. Ол Еуропаның көптеген елдерінде сондай. Таңғаларлық Иә, жайт емес. таңғал жай емес. Сосын кез келген университеттің, еуропалық болсын, ол азиялық болсын, тарихын қарасаңыз, ең басында ол мешіт болған, Әлиасқар. Или не болған.
Европада шіркеу болған. Сон негізінде университеттер қаланған. Қарама-қарсы қоюға болмайды. Бізде ғой ол алымнасы Түркияға барсаңыз университет болады, городоқтың ішінде міндетті түрде мешіт болады. Мешіт болады. Ол Еуропада сондай сеп жа. Мен бір ғана Кембриджді келтіріп отырмын ғой. Кембриджде біз барған неде жа өздерінің шіркеуі тұр. Ішіне кіріп көрдік. Не үшін музей жоқ, музей емес. Мына қазір оқытушылар неден шыққанда, сабақ шыққанда рухани Алламен тілдесу үшін келіп, сонда құлшылық жасайды дейді. Сондықтан қарама-қарсы қоюға болмайды. Бұл бірінің тетігін бірін жауап беретін дүние бұл. Бірінің тетігін бірін жауап беретін дүние. Әрине, кейін кездері мешіттің қарқынды не қылуы себебі бұл біздің 70 жыл бойына рухани шөлдегендігіміздің несі. Белгісі. Мен қазір айта алмаймын. Бүкіл Қазақстанның әрбір ауыл түкпіріне дейін мешіт бар деп. Бар шығар, бірақ соларды әлі жетілдіру, дамытуымыз керек. Сонда қана ол дамиды. Құдайға шүкір. Былайша айтқан уақытта мектебі жоқ ауыл болмауы мүмкін Қазақстанда, бірақ мешіті жоқ ауылдар бар әлі. Сондықтан бірімен қарама-қарсы қоюға болмайды. Машалла.